Сәлем құрметті көрермен. Бүгін сіздерге асқазан мен ішектің жұмысын жақсартатын өте қарапайым, бірақ әсері күшті табиғи қоспа туралы айтамын. Ең қызығы, бұл өнімдер әр үйде бар. Қоспаның құрамы айран, ішек флорасын қалпына келтіреді, ас қорытуды жеңілдетеді. Екіншісі зығыр дәні, ішекті тазалайды, артық токсиндерден арылтады. Үшіншісі бал, қабынуға қарсы әсер береді, дәмін жұмсартады. Дайындалу тәсілі: 1 стакан айран, 1 шай қасық ұнтақталған зығыр дәні, 1 шай қасық табиғи бал, барлығын араластырып, ұйқыға 1 сағат қалғанда ішу керек. Бұл өнімнің қандай пайдасы бар деп ойлайтын болсаңыз, таңертең жеңіл тұрасыз, іш қатуға қарсы көмектеседі, асқазанның ауырғанын басады, иммунитетті күшейтеді. Кімдерге қолдануға болмайды? Айранға аллергиясы барларға, диабетпен ауыратындар, балмен абай болсын. Асқазан жарасы бар адам дәрігермен кеңессін. Бұл өнімді неліктен кешке ішу керек? Кешкі уақытта ішектің табиғи тазару процесі басталады. Айран мен зығыр дәні осы процесті күшейтіп, таңертең жеңіл тұруға көмектеседі. Асқазан ішек жолы демалып, түнде толық тазарады. Баламалы нұсқалар: айранның орнына қымыз немесе табиғи йогурт қолдануға болады. Зығыр дәні болмаса, чия дәні жарайды. Ол да ішекті жақсы тазартады. Балдың орнына кептірілген өрік пюресі, яғни 1 шай қасық қоссаңыз болады. Бұл ішті жүргізеді. Тұрақты қолдану тәсілі: бұл қоспаны аптасына 3 рет ішкен жеткілікті. 2 апта қолданған соң 1 апта үзіліс жасаған жөн. Әсіресе көктем мезгілінде, күз мезгілінде өте пайдалы. Ғылыми негізге сүйенсек, зығыр дәнінде омега-3 клетчаткаға бай. Бұлар ішекке жақсы әсер етеді. Айран пробиотик көзі, ол ішектегі пайдалы бактерияларды көбейтеді. Бал табиғи антибактериалды зат, ішкі қабынуды басады. Пайдаланушылардың пікіріне тоқталатын болсақ, көп адам 1 аптадан кейін ішектерінің жеңіл жұмыс істей бастағанын, терісінің тазарып, ұйқысының жақсарғанын байқаған. Бұл ағзадағы токсиндерден арылғанның белгісі. Құрметті көрермен, егер өзіңіздің денсаулығыңызға немқұрайлы қарамайтын болсаңыз, бұл қарапайым қоспаны байқап көріңіз. Ешқандай химиясыз, дәрісіз нәтиже беретін әдіс. Арнама жазылуды, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Келесі видеода да тағы пайдалы кеңеспен жүздескенше.